Қайырлы күн, қайырлы таң, қайырлы кеш, ханымдар мен мырзалар. Менің атым Энди Коуп, немесе доктор Энди Коуп. Мен Ұлыбританиядан болам. Сіз үшін қысқа бейне түсірем. Сәл қобалжып отырмын. Бүгінгі тақырыпты білгіңіз келсе, менің футболкам сізге түсінік береді. Ұлыбританияда мені бақыт докторы немесе дәулет докторы деп атайды. Мен сіз кездестірген дәрігерлерге ұқсамаймын. Әдетте дәрігерлер сіздің сырқаттарыңызды, не ауруларыңызды табуға тырысады, емдеу жолдарыңыз дейді. Мен болсам 15 жыл бойы бақытты адамдарды зерттеп жүрмін. Сізге бірнеше фотосурет, слайд көрсеткім келеді, және менің ойымша сізге пайдалы болатын бірнеше идеямен бөлсем. Біріншіден, сөзім толығымен сіз туралы болады. Яғни өзіңізді қоршыған әлемде жақсы сезіне аласыз ба, жоқ па, мәселе сонда. Қазір әлемде бақыт көп емес, әйтеуір бұл әлемде. Пандемия шамамен 8-9 айға созылды. Бұл бейне үзіндіні қашан қарайтыныңызды білмеймін. Мүмкін өзін-өзі оқшаулау кезінде, тіпті оқшаулау сізге тимеуі де мүмкін. Келесі жылдары қарайтын боларсыз, білмеймін. Бірақ қазіргі уақытта бейнені жазу кезінде біз Ұлыбританияда оқшаулану режимінде өмір сүреміз. Және көптеген адамдар психикалық денсаулықпен байланысты қиындықтарға тап болды. Сондықтан мен бұл подкастты психикалық амандық деп атаймын деп шештім. Бұл тақырыпқа сәл кейінірек ораламыз. Шақыру алғаныма өте қуанышты болдым. Қазақстан туралы көптеген жақсы нәрсені естідім. Үлкен қалалардың байлығы бүкіл елге тарала бастағанын білемін. Бұл бейнені Орталық Азияның басқа елдері де көруі мүмкін. Барлықтарыңызға сәлем. Сіздермен бір күні кездесемін деп үміттенемін. Бұл менің докторлық диссертациям. Адамдардың өркендеуі мен әл-ауқаты туралы диссертацияны мен 12 жыл жаздым. Ханымдар мен мырзалар, 12 жыл. Мен Люк Скайуокер сияқты сезінемін. Бастаған кезде жас және жігерлі едім. Аяқтағанда кәрі және сұр шашты болдым. Бақыт тақырыбындағы докторлық дәреже мені бақытсыз қалдырды. Тағдырдың мазақы деген осы болар. Айтқанымдай, пандемия кезінде біз жаңа нормаға тап болдық. Бұл шынайы фон. Айтпақшы, менің артымда шынымен кітаптар тұр. Ол жасанды сурет емес. Өміріміз күрт өзгерді, оны барлықтарың білесіңдер. Қазіргі уақытта орталық Еуропада не болып жатқанын білмеймін. Менің ойымша, сіз үйден жұмыс істейтін боларсыз. Мүмкін сіз өз жұмысыңызда технологияларды көбірек қолдана бастадыңыз. Мүмкін сіз басқа жұмысқа ауыстыңыз. Жалпы мен білмеймін, бірақ менің өмірім осындай. Өзімді ұйымдастыруға тырысам, алайда бөлменің қалған бөлігі мүлдем ұйымдастырылмаған. Қазір бүкіл әлемде солай. Сіз білім беру саласында 5 жылдан астам уақыт жұмыс істеген болсаңыз, жолдың қазіргі уақытта жұқарып бара жатқанын байқадыңыз деген сөз. Сонымен қазіргі әлемде, атап айтқанда Ұлыбританияда не болып жатыр? Біз мұғалімдерге сұрақ қоямыз. Сіз өткен жылға қарағанда көбірек жұмыс істей аласыз ба? Сұрақты зерттей бастағанда олардың жалақысы жеткіліксіз екені аңғарылды. Анда-санда біз сендерге жаңа бағдарламаларды, жаңа жұмыс әдістерін, жаңа құрылым, жаңа үкімет немесе тағы бір нәрсені жүктейміз. Ерекше қажеттіліктері бар балалар болады. Ерекше қажеттіліктері бар ата-аналар болады. Оған әркімнің шамасы келе бермейді. Бұдан бұрын да, пандемиядан бұрын, психикалық бұзылулармен ауыратын адамдар болған. Бұл жаңа дүние емес. Қазір мен көптеген қалжыраған мұғалімдерді байқаймын. Мұғалімдерге қойылатын талаптарға байланысты адамдарды оқытушылық кәсіпте қалдыру қиындай түсуде. Көптеген адамдар аптасына 40-50-60 сағат жұмыс істейді. Мен мұны өзім байқап жүрмін. Менің әйелім мұғалім. Мұғалімдерді ұнататыным сонша, олардың біреуіне үйлендім. Бірақ сонымен бірге, қазір көптеген адамдар жұмыс бастылықтан үлкен зардап шегеді. Менің әйелім қатты шаршайды, ол өте алаңдаулы. Өйткені балалардың қамын ойлап жүр. Алаңдауды мүлдем тоқтатыңыз деп тұрған жоқпын. Сіздің құштарлығыңызды оятқым келеді. Біз қалайтын әлемнің келуін күтпей, бар әлемде бағдар табуымызды қалаймын. Мінсіз әлем ешқашан келмей қалуы да мүмкін. Адамдардың бақыты мен өркендеуі туралы ғылым бізге нені үйрете алады? Өмірімізде қандай тәсілді қолдана аламыз? Мен оны осы диаграммада көрсетуге тырыстым. Әрине, емтихан нәтижелері маңызды. Әрине, мен балалардың мектепте жақсы оқығанын қалаймын. Бірақ олар мектепті академиялық біліммен, оң көзқараспен, белгілі бір дәрежеде қалыптасқан табандылықпен, жігерлі мінез-құлық белгілерімен бітірсе, олар болашақта керемет азаматтар, керемет адамдар болады. Менің ойымша, бұл біздің білім беру саласындағы басты мақсаттарымыз болғаны жөн. Ақылы көп болғанымен, сенімділігі, мінезі және табандылығы жоқ жастарды тәрбиелеудің қажеті жоқ. Өйткені әлемдегі жағдай нашарлаған кезде, мысалы, қазіргі кездегідей, қиындықтарды жеңе білу өте маңызды. Мен бүгін осы тақырыпты қозғаймын.
Сонымен сізге айтар бірнеше маңызды кеңесім бар. Бірақ оларды айтпас бұрын, айта кететін жайт, ағылшын тілі сіздің ана тіліңіз емес болар. Сондықтан мен әдеттегіден сәл баяу сөйлеуге тырысам. Менің баяндамам қызықты болады деп үміттенем. Келесі жылы Қазақстанға келе аламын деп үміттенем. Әлемдегі жағдайдың қалай қалыптасатынын кім білет? Маған бұл сурет ұнайды. Мен Ұлыбритания мектептерімен, мұғалімдерімен, ата-аналармен және балалармен жұмыс істеймін. Мен бастауыш мектепте жиналыс өткізем. Мен сахнаға шығып, келесі сөздерден бастаймын. Балалар, бастамас бұрын, сіздермен статистикамен, бір дерекпен бөліскім келеді. Бұл залдағы адамдардың орташа өмір сүру ұзақтығы 4000 апта. Біз 4000 апта өмір сүреміз. Ал кішкентай балалар, шіркін, бұл керемет, бұл мәңгілік. 4000 апта. Бұл туралы айтқаныңыз үшін рахмет, Энди Мырза, бұл керемет деп қуанады. Бірақ егер мен мұны Қазақстанда, немесе Орталық Азияда, басқа аудитория үшін айтатын болсам, қуаныш сезім әлде қайда аз болады. 4000 апта? Бұл көп емес. Мұның біраз бөлігі өтіп кетті. Деген ойлар пайда болады. Мен сіздің көзқарасыңызды ашуға тырыстым. Ханымдар мен мырзалар. Сонымен әлемдегі жағдай қуанышқа, құмарлыққа, жақсы көңіл күйге тартпайтын кезде, қалай бақытты боламыз деген сұрақ туындайды. Дегенмен 4000 апта. Мен сіздермен жұмыста және үйде жетістіктерге қалай жетуге болатынын талқылағым келеді. Бұл менің зерттеуімнің негізін қалаған сұрақ. Шынымен де үлкен және маңызды сұрақ. Айналаңыздағы әлемде ештеңе өзгермесе де, сіз бақытты бола аласыз ба? Бұл қиын сұрақ емес, бірақ ол туралы сәл ойлаңызшы. Айналаңыздағы әлемде ештеңе өзгермесе, сізде бақыт сезімі пайда болуы мүмкін бе? Өзіме берген жауабым шамамен 15 жыл бұрын «иә» болды. Бұл менің бақытты болуға мүмкіндігім бар екенімді, мен бақытты бола алатынымды мойындау болды. Ол үшін әлемге өзгерудің қажеті жоқ еді. Шын мәнінде, әлем менің қажеттіліктеріме сәйкес өзгермейді. Әлем маған қарамай өз бетімен дамиды. Яғни, бақытты болуға мүмкіндік болған, бірақ қандай да бір себептердің кесірінен мен бақытты болған жоқпын. Кейін мен түсіндім, менің бақытты болуыма кедергі келтіретін басты нәрсе, бұл мен өзім. Мен өзіме кедергі болып табылам. Мүмкін, бұл мен ғана сондаймын, мен бір түрлі кісімін деп ойлағанмын. Келесі күні, мен конференцияда сөз сөйледім. Және 400-ге жуық қатысушыға осы сұрақты қойдым. Ол сұрақ мені қатты алаңдатты. Қоршаған әлемде ештеңе өзгермесе де, сіз бақытты бола аласыз ба? 400-ге жуық адамның 390-ы қолдарын көтеріп, «Е, менің ойымша бола аламын» деп жауап берді. Демек, көбінің ойы менікімен бірдей. Бұл адамның табиғаты. Барлығымызда бақытты болуға мүмкіндігіміз бар, және мүмкін бақытты болуға кедергі болатын басты нәрсе бұл өзіміз. Сонымен диссертацияның аясында мен бақыт құпиялары мен адам жетістіктерінің құпияларын іздеп бүкіл елді араладым. Шын мәнінде бұл менің негізгі жұмысым еді. Мен бұл жұмысты қазірде жалғастырудамын. Ұлыбританияның мектептерінде, кәсіпорындарда және денсаулық сақтау жүйесінде тыңдауға дайын барлық адамдарға баяндамаларды оқимын. Сонымен, бұл жерде парадокстық нәрсе бар. Бақытты болу үшін бірнеше сенімді өзгерту керек. Сенім – сіздің ойыңызда ғана бар нәрсе. Бұл сіз дұрыс деп санайтын дүниелер жиынтығы. Белгілі бір дүние дұрыс емес болуы мүмкін. Бірақ сіз оның дұрыс екеніне сенесіз. Мәнін толығырақ ашу үшін, сізге бір қысқа оқиғаны айтып берейін. Шынайы оқиғаны. Жас маймылды қалай ұстау керек? Бір түрлі сұрақ. Хайуанаттар бағына маймыл қажет болғанда, аулаушылар маймылдар тұратын Африкадағы джунгли ормандарына барады. Өздерімен бірге тор мен банан әкеледі. Кейін олар шұңқыр қазып, оған торды орналастырады. Ішіне бананды қойып қояды. Торды жапырақтармен жауып, ағаштың артына тығылады да, маймылдарды күтеді. Күтеді, кейін маймылдар келеді. Маймылдың баласы төмен қарап, торда жатқан бананды байқағанда ойына «Мен бананды жақсы көрем» деген ой келеді. Қолын торға салып, бананды ұстап алады. Бірақ қолын қысқанда, ол бананды тордан шығара алмайды. Маймыл не болғанын түсінбейді. Ол бананды көріп, оны алғысы келеді. Бананды тордан алу жолын табуға тырысам деп ойлайды. Шынында,
Маймыл бананды ұстап қалғанда, оның жағдайы жаман. Ендігәрі торды қойған аулаушыға жасырнудың еш қажеті жоқ. Ол жайпарақат жүріп маймылға жақындағанда, мінеки, жас маймыл ұсталды, ендігәрі хайуанаттар бағында тұратын боласын деп келеді. Себебі маймыл, ханымдар мен мырзалар, бананды жібермейді. Бұл бір түрлі оқиға екенін білем. Бірақ ол мені ақыл-ой әдеттеріне жетелейді. Біздің басымызда қанша банан бар? Басымызда ешқандай пайда әкелмейтін сенімдер жеткілікті. Олардың еш пайдасы жоқ, бірақ біз әдеттерімізді қалдырмаймыз. Бізде қанша мінез-құлық әдеті бар? Олар түкке тұрмайды, бірақ біз оларды ұстануды жалғастырамыз. Жеке даму мәселелерінде бұл тақырып сирек талқыланады. Іс жүзінде... Жаңа нәрсені бастау оңай. Өзіңізге жақсы сезіну үшін, мен көптеген тәсілдерді келтіре алам. Бірақтан ең қиыны, бар әдеттерден бас тарту, ақыл-ойды банандардан босату. Мысалы, британдық мұғалімдерден бұрын сабақ берудің сапасы жоғары болды дегенді жиі естим. Мүмкін бұл рас. Мен білмеймін. Ханымдар мен мырзалар, сіздерге айтатыным, уақыт өтті. Болғаны болды, бояуы сіңді, егер біз 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл бұрын қаншалықты жақсы болды деген ойға жабысатын болсақ, қазіргі жағдайға бейімделу қиын болады. Қазіргі уақыт бізден жігерлі және тиімді болуды талап етеді. Ол жоғары жеке амандықты қажет етеді. Ол өзіне деген сенімділікті, мұғалімнің бірегейлігі мен харизмасын талап етеді. 10 жыл бұрын жасаған нәрсеміз енді нәтиже бермейді. Балалар әртүрлі, олардың қажеттіліктері әртүрлі. Сондықтан бұрынғы ойлау тәсілінен бас тартуымыз керек. Тағы бір әдет, біз әрқашан осылай жасадық қой. Бұл да шын болуы мүмкін, бірақ біз оны әрдайым солай жасадық, ал қазіргі әлем тәсілдерімізді қайта қарастыруымызды қажет етеді. Пандемия бәрін өзгертті. Біз сыныптағы және мұғалім ісіндегі тәсілдерді өзгертуіміз керек. Ханымдар мен мырзалар, менің айтқаным туралы ойлауыңызды сұраймын. Қажетсіз ойлар мен жағымсыз мінез-құлықтар туралы, еш пайда әкелмейтін істеріңіз туралы, ол істерді қойғаныңыз жөн. Бұл шын мәнінде өте маңызды. Мен сізге көптеген кеңес бере алам. Бірақ олар бұрыннан қалыптасқан мінез-құлық пен жаман әдеттерге қосылатын ғана болады. Алдымен жаман әдеттерден арылу керек. Мен білем, ол жеңіл емес. Сізбен шынайы өмірде кездесу мүмкіндігі болса, біз бұл туралы сөйлесе аламыз деп үміттенем. Айта кететін, қойғанымыз жөн болып табылатын тағы бір нәрсе. Экрандағы жігіт әлемдегі ең алғашқы психолог. Оның аты Вильгельм Вундт. Ол Германиядағы Лейпциг қаласынан. Ол әлемнің алғашқы психологы ретінде шамамен 1880 жылы қалыптасты. Психология ғылымы шамамен 150 жыл бұрын пайда болған. 150 жыл бойы дәстүрлі психология, фобия, бұзылулар, алаңдаушылық, депрессия, шизофрениямен айналысты. Студент-психолог болып жүрген кезімде, мен адамдармен не болуы мүмкін екенін бәрін білдім. Біз сізге диагноз қойып, емдеу шараларын бастаймыз, немесе кеңес береміз, көмектеспесе дәрі бермек береміз. Мен мұны түсінем және қажет деп санаймын. Алайда, бананды жіберу және оны қайта қарастыру аясында мынаны айтқым келеді. 150 жыл ішінде дәстүрлі психология бақытты адамдарды ешқашан зерттемеген. Өйткені олар ауырмайды. Сондықтан дәстүрлі психологтар мені ұнатпайды. Олар, уақытты босқа өткізесіз, бақытты адамдарды зерттеудің қажет қанша, түкке тұрмайтын нәрсе, оларға көмек қажет емес, олардың барлығы онсыз да бақытсыз деп шығады. Ханымдар мен мырзалар, шынында, бұл ең маңыздысы. Барлығымыз, басқалардан ерекшеленетін бірнеше адамды ғана еске түсіре аламыз. Бұл адамдар бақытты, әрқашан күлімсірейді. Олар жігерлі, олардың құмарлығы бар, олар оптимистер, үмітті жоғалтпағандар. Мұндай адамдарды жиі кездестіре бермейсің. Сонымен, бұл адамдар кім?
Екіншіден, олар жетістікке жету үшін және өздерін керемет сезіну үшін не істейді? Үшіншіден, менің зерттеуім тұрғысынан ең маңыздысы, біз бұл адамдардан нені үйрене аламыз? Жетістіктерге жету үшін өмірімізде олардың қандай тәсілдерін пайдалана аламыз? Жауабын тапсақ, жаман күндер азайып, жақсы күндеріміздің көбейгені ықтимал. Бұл ханымдар мен мырзалар 15 жыл бойы істеп келе жатқан ісімнің мәні. Бұл позитивті психология деп аталады. Бақытты адамдарды табу және олардың кім екенін, не істеп жатқанын және олардан не үйрене алатынымызды білу. Сіз білесіз бе? Оны сыныпта, мұғалім бөлмесінде, бала тәрбиесінде, басшы кабинетінде, кез келген жағдайда қолдануға болады. Өйткені ол адам өмірінің барлық аспектілеріне қатысты. Конференцияда айтқым келген нәрсе осы. 15 минуттық бейнеде мен бәрін қамти алмаймын, бірақ сізге сабақтарда қолдануға болатын бір нәрсені айтайын. Бұл көп нәрсені өзгертеді деп ойлаймын. Бұны мен 4 минуттық ереже деп атаймын. Бұл менің өміріме үлкен әсер еткен қарапайым, ұсақ нәрсе. Сонымен, 4 минуттық ереже. Жақсы жаңалық, сізге күні бойы жағымды және позитивті болудың қажеті жоқ. Өзіңіздің ең жақсы қасиеттеріңізді 4 минут ішінде көрсетуіңіз керек. Егер сіз осы 4 минут ішінде шынымен оптимистік, позитивті және сенімді бола алсаңыз, оны басқа адамдарға тарата аласыз. 4 минуттық ереже өте қарапайым. Алғашқы 4 минут кез келген жағдайда шешуші болады. Бұл дегеніміз үйде, таңғы астың алғашқы 4 минутында, балаларыңыз сіздің үстеліңізге қосылған кезде, сіздің шынайы позитивті күйіңіз бүкіл отбасына күні бойы қуат береді. Жұмысқа келгеннен кейінгі алғашқы 4 минут. Шынайы күлемсіреп, әріптестермен кездесуге деген ықылас, сабақтың алғашқы 4 минуты. Мектептен кейінгі кездесудің алғашқы 4 минуты. Мектептен үйге оралғаннан кейінгі алғашқы минуттар. Мен нана айтқым келеді. Егер сіз алғашқы 4 минутта өзіңіздің ең жақсы нұсқасы бола алсаңыз, өзіңізді керемет сезінетін боласыз және айналаңыздағы адамдар сізден үлгі алады. Сіз оларға өздерін керемет сезінуге көмектесесіз, балалар оқи бастайды. Егер бәрі қатысса, сабақтар басқаша өтеді. Бірақ бұл көңіл сізден басталу керек. 4 минут бойы. Жеке тәжірибемнен мысал келтірейін. Мұны үйренуге тура келді. Өйткені мен не жағымды, не бақытты кісі болған жоқпын. Әдетте, үйге шаршап қайтатынмын. Менің екі кішкентай балам бар, күні бойы жұмыс істеп, үйге шаршап келгенде балаларым маған: «Әке, әке, сен қайда болдың, біз сені күттік, әке, мен саған мектеп туралы айтып берейін» деп шыға келді. Менің ойым сол кездегі: «Жоқ, мен сендерге тас жол туралы айтып берейін, бүгін миым шіріп кетті. Мен осында бардым, жүк көліктері, тас жолдар, кептелістер, бұл бір масқара болды». Өкінішке орай, үйге осындай күймен үнемі қайтатынмын. Сол кезде 4 минут ережесін түсіне бастадым. Менде сұрақ туындады. Әлемдегі ең жақсы әке үйге қалай оралады? Маңызды сұрақ, оның жауабы айқын. Мен жауабын білдім, бірақ оны жасамадым. Сонымен жақсы әке үйге қалай оралады? Үйге асыға бара жатқандай. Өйткені бұл өмірдегі ең маңызды адамдар. Менің шаруаларым, үйге дейінгі жолым, өткізген күнім оларға қажет емес. Мен отбасымның эмоцияларына әсер ете аламын. 4 минут ішінде өзімнің ең жақсы нұсқам болуым керек. Сонымен үйге келіп балалардан олардың күні қалай өткенін, мектепте не болғанын сұрай бастадым. Мектепте жақсы болды ма, әлде күшті болды ма деп сұраймын. Балалар сәйкесінше жауап береді. «Я, бұл өте жақсы күн болды, әке, бүгін керемет күн болды». Және олар маған күннің басты оқиғасы туралы айта бастайды. Мен өзгергендіктен, отбасылық атмосфера өзгереді. Сонымен айналаңыздағы әлемде ештеңе өзгермесе, сізде бақыт сезімі пайда болуы мүмкін бе? Біз бастаған нәрсеге қайта оралдық. Мен әлемді өзгерте алмаймын. Оқшаулауды болдырмай алмаймын. Ковидті жоя алмаймын. Білім беру жүйесін өзгерте алмаймын. Өз елімнің саясатына жауап бермеймін. Мен өзім үшін ғана жауап беремін.
өзімді жетілдіріп, мүмкін болатын ең жақсы нұсқа бола алсам, ол әлемді өзгертпейді, бірақ ол менің әлемімді өзгертеді. Және маған сол әлемде өмір сүруге көмектеседі. Сонымен, 4 минуттық ереже, ханымдар мен мырзалар. Мен жасаған ең кішкентай өзгеріс менің өміріме ең үлкен әсер етті. Айтар сөзім осы, қазір біз үздік мектептер пакетін жасап жатырмыз. Бұл онлайн жазылым пакеті, оны әлемнің кез келген нүктесінен сатып алуға болады. Біздің мақсатымыз балалар мен жасөспірімдерге, мұғалімдер мен ата-аналарға амандық пен психикалық денсаулық бойынша ресурстар кітаптасына кіруге мүмкіндік беру. Сіз оларды сабақтарда көрсете аласыз. Сондай-ақ біз мектептерде және мұғалім бөлмелерінде амандық туралы вебинарларды өткіземіз. Сондықтан жазылғыңыз келсе, менің электронды поштама жазуыңызға болады. Сонымен қоса менде психикалық денсаулық туралы көптеген кітабым бар. Олардың кейбіреулері балаларға, кейбіреулері жасөспірімдерге арналған, бірақтан көп бөлігі ересектер үшін. Мақсатымыз фактілерге негізделген тәсілді қолдану. Бос сөзсіз. Бос сөздерді біз мағынамен, ләззатпен алмастырамыз. Ханымдар мен мырзалар, назарларыңызға көптен көп рахмет, сізге өте ризамын. Кездескенше, аман сау болыңыздар.